Бен парламент мәжілісінің депутаты Анар Жайылғанова тікелей қосылды. Анар Нұралықызы, кеш жарық, жоғарда өзіңіз көрдіңіз, арнайы материал ұсындық. Бүгін депутаттар, өзіңіздің әріптестеріңіз арнайы жиында кәсіпкерлік саласындағы кемшін тұстарды атап, 7-20-25 бағдарламасы төңірегіндегі түйткілдерге жеке тоқталды. Жалпы сұрақтан бастайық, бұл бағдарлама бойынша үй алғандар саны әлде аз екенін білеміз. Бұл немен байланысты деп ойлайсыз? Енді осы жолдаудың барысында да осы мәселе тағы да елбасы бұған тоқталып кетті. Ең басты мәселе, мен ойлаймын, көп жағдайда әсіресе ауылды елді мекенде тұратын тұрғындардың материалдық жағдайы жетпеді. Сондықтан да елбасы осы мәселені нақты қадағалап, тағы да жолдауда айтып өтті. Яғни жергілікті біздің атқарушы органдар немқұрайды қарап отырмай, осы мәселе бойынша алғашқы жаңағы жарнаны субсидиялау мәселесін көтерді. Енді бұдан былай бұл мәселе ары қарай тез орындалып кетеді деп ойлаймын. Ұлттық банкты бұл мәселені үлкен қадағалап отыр, өйткені олар оператор болып есептеледі және жауапты орган болып есептеледі осы мәселе бойынша. Сондай ақ егер де осы қарқынмен жүзеге асыратын болсақ, 5 жылдың ішінде біз 2 миллионнан астам адамды осы бағдарлама бойынша тұрғын үймен қамтамасыз ететін боламыз. Түсінікті, жаңа өзіңізді айтып өттіңіз, президент жолдауында айтқан болатын, жергілікті әкімдіктер осы азаматтарға қол ұшын созып 1 миллион теңгенің сертификатын беру тиіс деп. Дәл осы ақша нақты қандай азаматтарға, кімдерге беріледі және ол азаматтарға қандай талап қойылады деген сұрақ. Талаптар өзгермейді, ол бағдарламаның талабы солай болып қала береді, бірақ дұрыс айтасыз, ең бірінші қамтамасыз етілетін адамдар, бұлар әрине ұстаздар, мұғалімдер, жаңағы денсаулық саласының қызметкерлері, медицина саласының қызметкерлері, сондай ақ полиция қызметкерлері, яғни ең жаңағы бюджеттік ұйымдарда жұмыс істейтін еңбекақысы төмен осындай бюджеттік ұйымдардың адамдары кіретін болады. Ал талаптар бұрынғыдай болып қалады. Жаңағы қоғамдық кеңестің отырысында бір мәселе көтерілді ғой, жалпы бизнеске қатысты. Біздің отандық кәсіпкерлерге екінші деңгейлі банктердің тарапынан жаңағы қолжетімді несие ұсынылмайды деген секілді. Бұл мәселені президент шешуді тапсырды. Жалпы сіз қалай ойлайсыз? Қандай тетіктер арқылы бұл мәселені шешкеніміз дұрыс? Иә, бұл да өте маңызды мәселе. Жолдауда ол мәселе қамтылды. Шынымен де экономикамыз ары қарай дамиын десек, бізге банктардың тұрақты болуы және банктардың несие беру қабілеті өте жоғары болу керек. Бұл туралы Ұлттық банктің төрағасы да жалпы екінші дәрежедегі банктарда арнайы тапсырмалар алынды. Менің ойымша, бұнда тек қана біз ұлттық жаңағы қордан трансферт ала бермей, ол практиканы қойып, енді біз өзіміздің экономикамызды көтеру арқылы, яғни өзіміздің жаңағы промышленность деп айтып отырмыз ғой, соны ары қарай дамыту арқылы, біз өзіндік өнімдерді шығару арқылы, экспортты жоғарылату арқылы біз экономиканы көтерсек, содан алынған айналым жаңағы банктердің де жұмыс істеуіне ыңғайлырақ болады деп ойлаймын. Осы тұста тағы бір сұрақ, мынау 2020 жылға дейін арналған бизнестің жол картасы бағдарламасын әлде 5 жылға ұзарту жайлы президент нақты ұсыныс айтты. Осы бағдарламада қандай да бір өзгерістер болуы мүмкін бе? Жоқ, бұл бағдарлама солай қалай жұмыс істеді, ары қарай жұмыс істей береді. Өйткені бүкіл өңірлерде осы 20-20 бағдарламасы өзінің өте жақсы көрсеткіштерін көрсетті. Сондықтан да тағы да бұған арнайы бюджеттен қаржы бөлінеді, ары қарай 25-ші жылға дейін бұл бағдарлама жұмыс істейтін болады. Ертең біз парламент мәжілісіне осы бюджетті қайтадан, жаңағы уточнение бюджета дейміз ғой, қайтадан қарау 2018 жылға келіп түседі. Сол кезде де одан кейін алдымыздағы 3 жылдық бюджетте де осы мәселелер қарастырылатын болады. Кәсіпкерлік төңірегінде жалпы 7-20-25 бағдарламасы төңірегінде өзіңіздің тұшымды ойларыңызды айтқаныңыз үшін сізге рахмет. Мен естеріңізге сала кетейін, құрметті көрермен, бізбен тікелей байланыста болған парламент мәжілісінің депутаты Анар Жайылғанова.